Екібастұз қаласы үшін биыл мерейлі жыл. Осы жылдың жазында кеншілер мен энергетиктер шаһары өзінің 60 жылдық мерейтойын атап өтеді. Сондықтан биыл қайырымдылық шараларға көп көңіл бөлінген. Ұлыстың ұлы күніне орай жергілікті билік өкілдері бірінші болып Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне құрмет көрсетті. Бүгінгі таңда Екібастұз қаласында 18 майдангер тұрып жатыр. Зәкірзен Шәгиахметов 17 жасында майданға аттанған. Ардагердің соғыстан кейінгі өмірі көмір кенішінде өтті. Балаларының айтуынша, жасы 90-ның төріне шыққан қария соғыс туралы әңгіме айтуды ұнатпайды екен. Бес бала тәрбиелеп өсірген ол, қазір немере шөберелерінің ортасында бақытты ғұмыр кешіп жатыр. Мен сендерге бейбіт өмір тілеймін. Балаларыммен бақытты ғұмыр кешіндер. Еліміз тыныш болсын, көк аспанымызды қара бұлт торламасын.